Қайырлы күн, қадірменді көрермендер. Эфирде университет жаңалықтары. Сіздермен бірге мен Отеміз қызы Асылай, осы аптадағы жаңалықтар легімен таныстыратын боламын. Ғылым күніне орай, Халид Досмұхамедов атындағы Атырау университетінде 5 сәуірде ғылым апталығы басталды. Еліміздегі пандемияға байланысты ғылым апталығы аясында жоспарланған іс-шаралар онлайн форматта өткізілуде. Ғылым апталығы аясында факультетішілік семинарлар, шетелдік ғалымдардың қатысуымен өткізілетін конференциялар, олимпиадалар және басқа да шаралар ұйымдастырылған. Жоспарланған ғылыми шаралардың мақсаты – студенттер мен магистранттарға дипломдық жұмыстарды, ғылыми зерттеулерді жүргізуге үйрету, сонымен қатар ғылыми жобалар жазуға бейімдеу. 6 сәуір күні университетімізде дипломмен ауылға және жастар практикасы бағдарламасы бойынша онлайн кездесу өтті. Дипломды қолдарыңызға алғаннан кейін міндетті түрде жұмыспен қамту орталығына бару керек, қалалық немесе аудандық. Ол жерге барғанда қолдарыңызға дипломның копиясын алып барасыздар, оригиналмен бірге, сосын жеке куәлікті алып барасыздар. Сол жерге жұмыссыз ретінде тіркелесіз. Онлайн кездесуге спикер ретінде қатысқан Атырау облысы Жас Отан жастар қанатының төрағасы Ренат Ғилажов дипломмен ауылға бағдарламасының мақсатымен таныстырды. Жоба аясында 290 мың теңге мөлшерінде көтерме жәрдемақы төлеу түріндегі әлеуметтік қолдау және әлеуметтік қолдау шараларының қатарында тұрғын үй алуға 4 миллион 475 мың теңгеден аспайтын мөлшерде бюджеттік несие қарастырылғанын атап өтті. Кездесу барысында бітіруші түлектер тарапынан қойылған сұрақтарға тұшымды жауаптар берілді. 7 сәуірде діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу мақсатында студенттермен кездесу өтті. Кездесу дін істері басқармасына 2021 жылғы 1-ші жартыжылдыққа арналған халықтың мақсаттық топтарға ақпараттық түсіндірме жұмыстарын жүргізу іс-шаралар жоспары бойынша ұйымдастырылды. Кездесу барысында білім саласының ардагері облыстық ақпараттық түсіндіру тобының мүшесі Серік Сапанов, Жәрдем Атырау корпоративтік қорының директоры Ербол Жаулин, аталмыш қордың теолог маманы Амангелді Уразов жастар арасындағы теріс діни ағымдардың таралуының алдын алу үшін зиянды тұстарын түсіндіріп, оған қарсы тұратын иммунитет қалыптастыру керектігін баяндады. Жусан гуманитарлық операциясы бойынша елге оралған отбасы мүшесі Перизат Еркінбай өз басынан өткізген қиыншылықтарын баяндап, жастарды жат ағымдардан сақтануға, адаспауға шақырды. Атырау облысы діни істер басқармасының ақпараттық талдау орталығының бөлім басшысы Дәурен Мұхамбетқалиев Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 453 және 490 баптарында көзделген құқықтық жауапкершілік, теріс діни ағымдар, ұлттық құндылықтар туралы түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Ғылым апталығы аясында экология ғылыми зерттеу зертханасында ашық есік күні өтті. Болашақ химия саласының мамандары зертханадағы жаңа қондырғылар мен құралдар және талдау жасаудың жаңа әдістерімен жақынырақ танысты. Ашық есік күнінің басты мақсаты жастарды ғылымға тарту және зерттеулермен айналысуға қызықтыру. Сонымен қатар орыс филологиясы кафедрасының жоспарланған іс-шараларының бірі филология ғылымдарының кандидаты Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының халықаралық байланыстар және әлемдік әдебиет бөлімінің меңгерушісі Светлана Викторовна мен қонақ дәрісі өтті. 7 сәуірде Халид Досмұхамедов атындағы Атырау университетінің стартап жобасы аясында New Life Consulting орталығының онлайн ашылу салтанаты өтті. Университетіміздің студенттерінен құралған команда өңіріміздегі жастар мен мектеп оқушыларына шетелде оқу мүмкіндіктерін жасау болып табылады. Орталықтың ашылуына Ниджде Умер Халистемир университеті, Каппадокия университеті, Тобиби университеті оф экономикс энд технологи шетелдік оқу орындарының өкілдері қатысып, өз университеттерінің таныстыру видеоларын көрсетіп, болашақта еліміздің жастарына пайдалы болатын мамандықтар мен мүмкіндіктер туралы айтып өтті. 12 сәуір ғылым қызметкерлерінің күні қарсаңында Халид Досмұхамедов атындағы Атырау университеті мен Зейін Атырау ұйымының әлемнің инклюзивті білім беру саласындағы алдыңғы қатарлы ғалымдары мен мамандардың бірігуімен жүзеге асатын халықаралық ғылыми жоба серіктестігіне қатысатын қуана бөлісеміз. Жаңалықтарды әрі қарай жалғастырамыз. Қазақтың әйгілі күйші композиторы, Қазақстанның халық әртісі Дина Нұрпейісованың 60 жылдығына орай гуманитарлық ғылымдар және өнер факультеті әдеби сазды күй кешін ұйымдастырды. Тағылымы мол кеш шымылдығы университет ансамблінің әсем қоңыр күйімен ашылды. Ұлы даланың ұлы күйшісі атты Дина Нұрпейісоваға арналған кітап көрмесіне библиографиялық шолу жасау құрметі кітапханашы Айнұр Темірбекқызына ұсынылды.
Экраннан Қазақстан Республикасының халық әртісі, домбырашы, күйші Айгүл Үлкенбаеваның орындауындағы Дина Нұрпейісованың бұлбұл күйі көрсетілді. Кеш сәнін көркемдей түскен күмбіркей кафедра оқытушысы Қанат Андировтың орындауындағы науысқа күйі болды. Мазмұнды шара соңында гуманитарлық ғылымдар және өнер факультетінің деканы Сағынгерей Болатқалиұлы мен қатысушы қонақтар кафедра ұжымына шынайы ризашылықтарын білдіріп, сәттілік пен шығармашылық жетістіктер тіледі. Факультет жаңалықтарына тоқталайық. Физика, математика және ақпараттық технологиялар факультетінде рухани жаңғыру, жер тұтастығы мен ел болашағы атты тәрбиелік шара өтті. Экономика және құқық факультеті номері 2-ші Жұмекен Нәжімеденов атындағы орта мектептің түлектері мен кәсіби бағыт-бағдар беру мақсатында жұмыстар жүргізіп, оқушылардың мазалаған сұрақтарына жауап берді. Физика, математика және ақпараттық технологиялар факультетінде білім беруде қолданылатын сандық технологиялардың тиімділігі атты вебинар өтті. Ғылым апталығына орай көптілді білім беру факультетінде Келімбетовтің «Үміт үзгім келмейді» монологына талдау жасауға арналған «Ғылымға құштарлық» атты онлайн ғылыми танымдық дөңгелек үстел өтті. Гуманитарлық ғылымдар және өнер факультеті журналистика кафедрасының студенттері мен оқытушыларына арналған танымал фототілші, халықаралық байқаулардың лауреаты Аман Мутюгулинмен шеберлік сағатын өткізді. Жаратылыстану және ауыл шаруашылығы ғылымдары факультетінің оқытушылары мен студенттері Мәмбеттен академике дейін тақырыбында геология, минералогия ғылымдарының докторы, профессор Нәсіпқали Сейітовпен онлайн кездесу өткізді. Гуманитарлық ғылымдар және өнер факультеті журналистика кафедрасының ұйымдастыруымен ғылым апталығы аясында тарих ғылымдарының докторы, профессор Сапанов Сайпола Жұмабайұлы мен ғылым еліміздің болашағы атты дөңгелек үстел өтті. Ғылым күніне орай гуманитарлық ғылымдар және өнер факультетінің Қазақстан және дүниежүзі тарихы кафедрасы Радовиков атындағы Қалмақ мемлекеттік университетінің жалпы тарих кафедрасының ғалымдарымен бірлескен мәжіліс өткізді. Хабарымыздың соңын жағымды жаңалықтармен аяқтаймыз. Халид Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінің студенттері Пиншак Силат спорт өнерінен жарысқа қатысып, инновациялық білім беру факультетінің бірінші курс студенттері Ермекқали Арсен, Амангелдіұлы Аманжан және экономика және құқық факультетінің бірінші курс студенті Жұмағалиев Дархан екінші орынға ие болды. Жеңімпаздарымызды жетістіктерімен құттықтаймыз. Осы аптадағы жаңалықтар легі осындай. Сіздермен болған мен Өктеміс қызы Асылай, келесі аптадағы жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман, сау болыңыздар!